Уа Мұхаммедтің үмбеті, міне осылайша сендерді адамдарға ақиқатты көрсетсін, һәм олардың істеріне куә болсын. Сондай-ақ Алла елшісі де сендерге дәл солай куә болсын деп, төрт аяғын тең басқан үлгілі де хайырлы, сенімі мен әр ісінде әсіре сілтеушілік пен селқостықтан ада, ортан үмбет қылдық. Бұған дейін саған ақсаны құбылай кетіп, кейін оны қағбаға ауыстырғанымыздың себебі пайғамбарымыздың соңынан шынымен еретіндер мен қолайына жақпаса сырт айналып келген ізімен кері кететіндерді анықтау, һәм сол арқылы шынайы мүміндер мен қара басының қамын күйттеп қу нәпсіге құл болып жүргендердің ара жігін ажырату еді. Арасында бұл сынақ өте ауыр. Алайда ниеті түзу болып, Алла тура жолға салғандар үшін түк те ауыр емес. Алла имандарында, яғни имандағы табандылықтарында һәм сол иманын бірден бірі дәлелі болған бұрынғы құблаға қарап оқыған намаздарының ешбірін зая етпейді. Шүбәсіз Алла Рауф, құлдарына өте жанашыр һәм мейірбан, Рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Уа Мұхаммед, расында сенің уахидің келуін күтіп, жүзінді қайта-қайта көкке қарата бергеніңді көрудеміз. Мұнайма, сені міндетті түрде көңіліне жағатын құбылаға бағыттаймыз. Қане жүзінді харам мешітіне қарай бұр. Уа мүміндер, сендер де қай жерде болсандар да жүздеріңді харам мешітіне қарай бұрындар. Өздеріңе бұрынғырықта Иллахи кітап берілгендер құбыланың ауысуы туралы бұйрықтың Раббыларынан келгенін жақсы біледі. Алла олардың не істеп, не қойып жүргендерінен бейхабар емес, һәм істеріне немқұрайды қарамайды. Уа Мұхаммед, соған қарамастан күпірлікке қасарысқан кітап иелеріне қанша аят, қанша дәлел келтіріп, қанша жерде мұғжиза көрсетсең де, олар бәрібір сенің құбылаңа қарамайды. Әрине, сен де олардың құбыласына қарамайсың. Олар да өзара алауыз болғандықтан бір-бірінің құбыласына қарамайды. Олар бір нәрсе білгеннен емес, нәпсілеріне ергендіктен солай істеуде. Ендеше, өзіңе мұншама ілім берілгеннен кейін, солардың әуеліктеріне еріп айтқанымен жүретін болсан, онда күнәға белшесінен батқан залымдардың қатарында боларын сөзсіз. Біз кітап сүрілген қауым, дін басылары мен ғұламалары ақырғы пайғамбарды құбыласы һәм бүкіл ерекшеліктерімен қоса өз баласын танығандай таниды. Сөйте тұра, солардың бір бөлігі осынау ақиқатты біліп тұрып жасырады. Уа Расулым, құбылаға қатысты бұйрық, Раббынан келген хақ пәрмен, ендеше күмән шілдерге қосылма. Әр қауымның бет бұратын құбыласы, ұстаған жолы һәм көздеген мақсаты бар. Ендеше сендердің құбылаларын, жолдарын һәм мақсаттарын белгілі. Сондықтан жұдырықтай жұмылып жақсылықта жарысасыңдар һәм топ жарындар. Қай жерде болсандар да күндердің күнінде Алла бәрінді бір жерге, яғни ғарасат майданына жинайды. Шүбәсіз Алла тағаланың құдіреті барлық нәрсеге толық жетеді. Сапарға қай жерден шықсан да, намаз оқығанда жүзінді харам мешіті жаққа қарат. Міне бұл Раббынан келген хақ үкім. Алла не істеп, не қойып жүргендерінен бейхабар емес, һәм істеріне немқұрайды қарамайды. Сапарға қай жерден шықсан да, намаз оқығанда жүзінді харам мешіті жаққа қарат. Уа мүміндер, өзге адамдардың сендерге қарсы қолданатын ешбір дәлелі болмас үшін, қай жерде болсандар да жүздерінде харам мешіті жаққа қаратындар. Анығында ақиқатты жасырып, жамандықта табандап өздеріне қиянат жасағандар, не істесеңдер де бәрібір сендерге қарсы болады. Алайда сендер олардан қорықпаңдар, менен ғана қорқыңдар, һәм маған тиісінше тағзым етіңдер. Сонда өздеріңе берген иман мен ислам сынды нығметтерімді тәмамдап, сөйтіп нағыз тура жолға түскен боласыңдар. Расында сендерге өз араларынан аяттарымызды оқып, түсіндіретін, сендерді жалған сенімдер мен күнә атаулыдан арылтатын, кітап пен хикметті үйрететін,
яғни кітапты дұрыс түсіну әрі жүзеге асыру жолдарын, ондағы иләхи пәрмендер мен тыйымдардың хикметін, жаратылыс пен құбылыстардың мән мақсатын ұғындыратын, сондай-ақ басқа да білмейтін нәрселерді үйрететін елші жібердік. Ендеше сендер мені әрдайым жад етіңдер, яғни әрдайым құлшылық етіп еске алыңдар. Сонда мен де сендерді ескеремін. Маған шүкіршілік етіңдер және әсте күпірлік қылмаңдар. Яғни алғысы жоқ, жақсылықтың қадірін білмейтін кісінің ісін істемеңдер. Уайымын келтіргендер, бастарыңа қандай да бір қайғы қасірет немесе ауыртпалық түскенде сабыр ету, әрі намаз оқу арқылы Алладан жәрдем сұраңдар. Шүбәсіз Алла сабырлылармен бірге. Алла жолында өлтіргендерді өлі демеңдер, керісінше олар тірі, бірақ сендер оны сезбейсіздер. Шүбәсіз біз сендерді қорқыныш пен аштықтан һәм мал мүліктеріңді, жақындарыңды әрі өнімдеріңді, табыстарыңды кеміту арқылы сынаймыз. Ендеше сабырлы болғандарыңды сүйіншілеп қуанта бер. Олар сабырлы жандар, бастарына қандай да бір қайғы қасірет келгенде, шүбәсіз бәріміз бір Аллаға тиесіліміз, оның басыбайлы құлымыз және түбінде оған қайтамыз деп айтады. Міне солар Раббыларының кешірім мен рахымына бөленгендер, тура жолға түскендер де солар. Сафа мен Маруа Алланың һәм хақ дін, исламның қасиеті нышандарының бірі. Кімде-кім қажылық парызын өтеу немесе умра жасау ниетімен Бейтулла Қағбаны зиярат етсе, онда парыз тауаптан кейін аталмыш екі төбенің арасында сағи жасаса, күнәр қаламайды. Керісінше сағи жасауы керек. Ал кімде-кім көңіл қалауымен парыз тауап пен уәжіп сағидан бөлек нәпіл тауап және нәпіл сағи сынды қандай да бір игілікті іс атқарса, шүбәсіз Алла шәкир, жақсылықтың қарымын еселеп қайтарушы, әлим, бәрін білетін шексіз ілім иесі. Мұхаммедтің бойында нағыз пайғамбарларға тән қасиеттер мен сипаттар сынды біз түсірген ап-айқын дәлелдер мен тура жолдың қайнар көзі болған аяттарды біз адамдар үшін кітапта баяндағаннан кейін оларды әдейі жасырынатындарды Алла лағнеттейді, яғни рақымынан аластайды. Сондай-ақ лағнет айтушылар да, яғни періштелер мен ізгі мүміндер де оларға лағнет жаудырады. Алайда тәубеге келіп түзеліп, біз түсірген ақиқаттарды жасырмай ашып, айтқандардың жөні бөлек. Мен олардың тәубесін қабыл алып, күнәларын кешіремін. Мен тәубелерді қабыл етуші һәм ерекше мейірімдімін. Ал ақиқатты жасырып, аяттарымызды жоққа шығару арқылы күпірлік қылып, ақырында сол күйі кәпір болып өлгендерге келсек, олар Алланың рақымынан алысталып, періштелердің және күллі адамзаттың лағнетіне ұшырағандар. Олар мәңгі бақи тозақта, оларға берілген азап та әсте жеңілдетілмейді және оларға мұрсат та берілмейді. Уа адамзат, күпірлік пен алауыздықтан арылып, ақиқатты жасырмай бір Аллаға құл болыңдар. Өйткені барлығының құдайларын бір Құдай, одан басқа Құдай жоқ. Ол Рахман, құлдарына рақымды, Рахим, мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Каналға тіркеліп қойсаңыздар болады. Жаңа сүре, аяттар шыққан кезде ең бірінші сіздер біліп отырасыздар, ең бірінші сауапты сіздер алып отырасыздар.